Бүгін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығындағы база істен шықты. Бүкіл ел бойынша осындай келеңсіздік орнап, жұрт тиісті қызметті ала алмады. Астананың өзінде 300-ден аса адам осы мекеменің қызметіне жүгінген, бірақ база істемегендіктен кері қайтты. Астаналық Әлібек Байке кешеден бері көлігін қайта тіркеуден өткіз алмай жүргенін айтады. Бүгінде жұмыстан сұранып келген, бірақ база істемегендіктен тағы да жұмысым аяқсыз қалды деп отыр. Өте қиын күннің ыстығында. Бүгін 37-40 градус болып тұр ма? Күннің өзі қаншама адамдар мына жерде қиналып тұр. Үлкен әйел адамдар да жүр, бала мен адамдар жүр. Өте қиын, кішкене жүйеге келтірілмеген сияқты әлі. Расымен де елімізде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығындағы база бір жүйеге келтірілмеген сынды. Себебі жүйе бұзыла береді. Мұндағы мамандар да жұмыс орындарын тастап, арнайы жүйенің іске қосылуын халықпен бірге күтеді. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ИБД базасы жұмыс жасамайды, информационный база данных деген. Сол себепті қазір халық өзіне керек қызметті ала алмау үстінде. Ал комитеттегілер болса, оларда арнайы жүйенің істен шығуына не түрткі болғанын білмейді. Енді мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығындағы базаның іске қосылғандығы жөнінде ақпаратты 14-14 орталығына қоңырау шалу арқылы білуге болады. Самал Қабышева, Жаслан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана.